Оның даусы қазақ ертегілерінде, қазақ поэзиясында, фильм дубляждарында жиі естіледі. Оның есімі кино және театр әлемінде жақсы таныс. Оның күлкісі тау суындай таза. Ол үнемі позитивте жүретін жан. Бағдарламаның бүгінгі кейіпкері актриса Күнсұлу Тұрғынбекқызы. Күнсұлу апай, қош келдіңіз. Қалыңыз қалай, денсаулығыңыз қалай? Аллаға шүкір, әлхамдулилла, бәрі тамаша. Тір адам тіршілігіндегі барлық Алланың нәсіп еткен қуанышын да басқасында көріп жатырмыз. Шүкір Аллаға. Енді Күнсұлу апай, жасыратыны жоқ, мен сіздің даусыңызға студент кезімнен ғашық едім. Ол шамамен бір 2003-2004 жылдар болу керек. Сол кезден бастап ғашықпын. Сонда ойлайтынмын, осы кісімен бір кездессем, бір өлең оқуын сұраймын деп. Бүгін енді сол жаңағы сұхбаттың, сырласудың сәті түскен екен. Алдымен әңгіменің әлқиссасын өзіңіздің өлеңіңізден бастайықшы. Бір керемет даусыңызбен жақсы бір өлең оқып берсеңіз. Мен жалпы менің поэзия әлемінде көрерменіменен жүрекпен табысуыма мұрындық болған бір өлең бар. Мен оны қай жерде де айтамын. Келінің бетін кім ашса сол ыстық деген сияқты. Менің өлеңімнің алғаш өлеңім ол махаббатты қорғауға шақырамын. Күләш Ахметова. Соны оқып берейін. Жасыл бұта жаялмай жапырағын, сусыз жерде сусылдап жатыр ақын. Сүретші емес, бәріңді орманшы боп, сұлулықты сақтауға шақырамын. Келер кетер ойыңды сапырағын, айтып-айтпай өтеді ау ақын әнін. Адамдарға, өмірге деген барлық махаббатты қорғауға шақырамын. Мен тілеймін толғанын күйге түндер, өлеңімнен өлкемнің сүретін көр. Бір-біріңді адамдар, әсемдікті қорғай білуге үйретіңдер. От таусылып жүрмесін ошақтарда, құстар күп жүрмесін көлдерінен, отты сақта. Заман бұл от тегіндер, бір-біріңе қарыссыз от беріңдер. Әр бүргінді арпалыс, майдан емес, май мерамы сияқты өткеріңдер. Осы оймен әрбір таңда атырамын, мен бәріңді біткенше ақыларын, ауасында толқыған әтірағын, туған жердің киелі атырабын, торғын гүлін, жайқалған шапырағын, бәрін, бәрін сүйуге шақырамын. Керемет. Нәзігініңізден шыққан өлең жүрекке жетеді. Сондай бір әсерлі. Енді Күнсұлу Тұрғынбекқызы деген есім бүгінде барша алаш жұртына танымал, иә? Енді сол тұлғаның осындай жолға қалай жеткені туралы әңгіме өрбітсек, өмірі туралы. Енді әңгіменің басын жаңа балалық шақтан бастайықшы. Негізі көркем мінезіңізге қарап, жаңа шығармашыл екеніңізге қарап, сіздің бір балалық шағыңыз еркелей өскен, әкешесінің қасында өскен қыз сияқты елестейді. Шынында да солай ма? Сөзің аузыңда алтыным. Тұлғалық дегенге әлі жете қойғам жоқ шығар. Мен үшін салмағы ауырлау. Аталар мінген түйені басқарғандай болмайын. Мен сол жетегінде жүрген. Және мен үшін енді мен тұлға деген тым үлкен қалай айтсам болады, теңеу деп есептеймін өз басым. Мен әйелдерге жақсы, әйелдер затына, нәзік жандыларға, жақсылықтың жолында бір кәделеріне жарайтын, өмірлеріне жарап қалатын, сондай бір қуаныштарға жетелеу жолында ғана бір жақсылықтар жасай алсам, мен үшін сол мақсат. Екіншіден, енді әрбір ата-ана өзінің баласының балалық шағының алаңсыз бақытты өтуіне үлесін қосып жатады ғой, дұрыс айтасыз, менің балалық шағым бақытты өтті десем артық айтқандық емес, бірақ мен балалықты егер бір жастан бастап 6-7 жасқа дейін деп есептейтін болса, әлхамдулилла, мен өте бақытты болдым. Бірақ 7 жастан кейін, 1-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін мен интернатта өстім.
сондықтан шамалы менің бойымда атанама деген сағынаш болды. Кейде бір бала ақсап, өкпелеп қалатынмын. Енді туған күн бар, мерекелер бар, жаңашылдық кештер деген бар. Сосын біздің ауылда қыс басталса, қар түссе, соғым басы деген болатын. Сол соғым басының басында келген қонақтарға қарап, ауыздарына қарап, айтқан әңгімелеріне қарап, киген көйлектерінің гүлдеріне шен санап, сөйтіп өскен бала едім ғой кішкентай кезімде. Соның бәрі болмай қалды. Енді интернатта кішкене қатаңдау тәрбие болды. Барлық балаға бір тәрбиеші, бір ана деген сияқты. Оның мейірімі бәріне жете бермейді. Ол мейірім ішінде күресесін деген сияқты. Өмір өзінің сынағына сала бастады. Ондай кезде баланың көңіліне де аздап жаңағы салқындық түсе бастады деген сияқты. Бірақ енді солай болды. Не үшін деген әңгіме жоқ қой бүгінгі таңда. Алланың қалауы солай болған шығар деп ойлаймын. Үшін біз өзі 12 болдық, біреу ерте осыған еді, енді қазір 10 қалдық. Жақында бір бауырымнан айырылдым, анамнан айырылдым. Сондай бір отбасымызда орны толмас қазалар болды. Сондықтан шын айтқан кезде енді-енді сұхбат беруге, енді-енді өзімді, кәдімгі етек жеңімді жиып, қазір кішкене бұрындара сұхбат берген кезде көз жасым көлдеп отырып қала беретін едім. Қазір кішкене ұстамдылық, өйткені өмір ғой оның барлығы. Бәріміз кететін жеріміз ақиқат, баратын жеріміз ақиқат, Алла нәсіп еткен болса, жәннатта қауышармын деген ойым бар негізінде. Енді ата-анам үшін разымын. Сол 7 жылдың ішінде ғана, 7 жасқа дейін ақ мен балалық шағымның аспаны деген ана фильм бар еді ғой. Мен өте қиялшыл бала болдым. Бірақ сіз айтқанда ерке тотай болған жоқпын. Мен бұзық болдым негізінде. Қазір мінезіңізге қарап олай айтпас едім. Иә, бұл мінез 12 жасында әкем дүниеден озғаннан кейін, біздің жақта ол кезде бара беретін, зиярат басына барғаннан кейін, әкемді жерлегеннен кейін, мен өте қатты әкеме байлаулы бала болдым. Қатты жақсы көрдім. Өте қатты. Сөйтіп өскен бала едім. Содан кейін мен өзім әйел зат екенімді мойынсынып, бірден басқа неге көше бастадым. Осы бір нәзікті. Енді бұл болмысында бар дүние болса керек те енді. Бірақ әке шешемнің қолпаштауы мен еркелетуі мен сол өзімде ол кезде жаңа боқтап өскен баламыз ғой. Атаңның ғана деп тұрып, бастан жарып. Рогаткамен ұрып. Ойбай, бұл деген жаңағы интернатта өскеніңіздің со жақтағы бір қоғамның әсері ма? Жоқ, интернатқа дейін ауылда кәдімгі әкешем жанында жүрген кезде жаңағы тура тентектің тентегі болған. Мен деген мына бізде қора болады, со қорамен анадай шөп түсір, мая-мая шөп еді ғой біздің жақта. Сіз шөп суырғышпенен бүйтіп нететін жер бар, соның бетін жауып қояды жаңағы малдарға, боран болады басқа дегендей. Соны қорадың төбесінен төбе қоймай жүріп, барлығын мынау қыз деген бәрін ешкі болды, бәрін қиратты деп ағамдар не жарайды енді үйдің кенжесі ғой деп мынаны гүрс гүрс жеп терді сүртіп алып қайтадан барып қораның төбесін ойран асыр салып ойнап секіріп секіріп жүрген кезде әлгі кішкентай шөп нете сорып алатын тесіктен бүйтіп құлап түскен кезде бұқаның үстіне отырып қалатын, екінесінен ұстап алып жаңағы қорықпаймын. Сол жаңағы малға жақын болдым. Біз ал төл деген малдың төл дегенін қарап, соны қызықтап, кейде ғана шөптің ана енді осы маусым сол айларда шөп шаба бастайды ғой, сосын мая-мая алып келеді. Үлкен екі қораның төбесінен асатындай мая-мая шөп болады. Сол мая-мая шөптің жаңағы дүкеннен ағаларыма жаңа массаж жасаймыз, массаж несін оқалап отырып, содан 5 теңге 10 теңге береді, массаж жасап берші дейді. Соны алып жаңағы кесел, ол кездегі кесел қандай сұмдық еді ғой дәмді. Соны шөптің үстіне шығып алып кеселді құмығып қалғанша ауыз басың аппақ кесел, сосын су қоймалы ғой дейтін болатын. Соны ауызға салып алып анау аспандағы бұлттармен, ей бұлт, мен сені мініп алғым келді. Сосын ана біреуін қошақай көресің, мә деп онымен маңырап жатасың, сықылықтап жатып күлесің. Бір уақытта деген жел бүйтіп керемет жел тұрады.
тіпті мына ол кездегі жел енді қазіргі кезде мен тау басына шығып кеткен кезде сезем, бірақ ол басқа жел. Есейгендегі жел, бала кездегі қоншы-қоншыңды, қойныңды қытықтайтын жел мүлдем басқа да. Жылы желмеді ол? Жұмсақ жел болатын. Былай бетіңнен бетіп өпкен кезде енді ол желді енді мен деген одан кейін ондай жел көрмеппін. Менің енді Алла нәсіп етсе, өзім құрсағымнан бала бітсе, Алла нәсіп, Алла маған сол кішіне перзент сүйеуді жазған болса, сондай желді менің балам сезіну алу үшін мен де қолымнан келгенді жасайтын едім деп ойлаймын. Ауылға көшетін едім дейсіз ғой. Енді ауылға көшіп кетпесем де отағасына айтатын едім ғой, ауылдан бір тауығы бар, сиыры бар, сондай үй алып қояйық енді деп. Мен сондай болды. Сосын ауылдың қара жолында өстім. Анаммен бірге жаңағы қонақтарға көп баратынмын. Сосын барған үйде жаңағы шілдехана дейді біздің жақта. Бесік той деп жатады. Иә, бесік той деп жатады. Жарыс қазан деген беріп жатады. Бізде енді мен Қызылжардың қызы болғанымен орыстанып кеткен дейді. Таза қазақы дәстүр бәрі әйел мен ердің орны ұстанған сондай бір қариялары ауылын билеген сондай бір баталы ауылдың қызы болдым енді. Соны мен үшін әлемдегі ең керемет мультфильмді, ең керемет ана басына жаңағы резеңке нені жасықы тық-тық-тық-тық деп бұрайтын жаңағы ол кездегі телевизор бар еді ғой. Yeah, yeah. Басына бір қойқасын таң еткізесің де дырыл-дырыл-дырылдап етіп қойып қайттан қойы, ну, погоди! Соны ва-ва-ва зайс бар ғой әлгі. Иә, қап бәлем деп. Иә, соның бәлем деп соның артынан сөйлей отыратын. Содан кейін Қызжібек фильмін көріп өстік. Қызжібек фильмін көрген кезде ана шымылдықтың ішінен бүйтіп қарап отыратын жер бар ғой, жартылай шымылдық. Үйдегі ол кезде анандай жастықтың бетіне түсіретін кюль дегендер болады ғой. Жүрді бүйтіп ұстап тұра шымылдық сияқты. Газдың бетіне анадай не жасып қояды ғой, қағаз. Сөйткен кезде ана айна болады да, сосын ауыз үйге барасың да, газдың алдына отырасың да, жаңағы нені бүйтіп қоясың да, осында Қызжібек сезініп тұрасың. Міне осындай қиялмен өскен балам. Енді мен бүгін бір ашылып отырмын. Сондай солай болып өскен баламын. Содан кейін жаңағы баяғы бала кезімізде тазалық қада қатты мені үйретті. Мына ол кездегі мына ламинат деген жоқ, кәдімгі тақтай, ағаштан тақтай, оның ортасы деген қара балшығы көрініп тұрады. Сәкі жуған кезде ол қар, мына қыз сәкіні жуып-жуып қара балшығын түсіріп жіберіпті дейді. Отырып алып, ысып тұрып, ал қара балшыққа әбден су кіру керек. Оны шылқылдатып тастайтын мен. Өйткені тез кеуіп кетсе жуғаның білінбей қалады деп. Мен ол жуғанын әкем көру керек. Әкем қарагеште бірақ келеді. Мен сары қызым сәкі жұпты ғой бүгін деп. Сол сөзді есту үшін. Иә, сол сөзді есту үшін. Қымбат сөз. Қымбат сөз. Сосын мен әкеме қатты еркеледім. Ол кісі механизатор болды, бірақ әкем келген кезде ойбай бір сұмдық, енді ауылдың директоры келген сияқты, бүкіл әлемнің бір қожайыны келген сияқты. Папам келе жатыр деп қоясың, жаңа көк тракторын дырылдатып келе жатқанда құдай сақтасын, бір елбасы келе жатқан сияқты папамның тракторының дауысы деп қоясың. Жүгіресің саны сапалақтап. Кейде болады ғой, грейдерде ойнап жүрген кезде құлап қаласың, аяғың дзең қатпар-қатпар қотыр болады, қанап кетеді деген сияқты. Сол енді әкемнің бір жылы ауыз сөзін есту үшін үйге келесің. Енді әркімнің біреу шөп шауға кетіп, біреу отын дайындауға, біреу самауырға шай қойып жатады, біреу монша жағып жатады деген сияқты. Мынау деген ойнап келгенімде құлап, мама қарашы, дізем қанып кетті ғой, мен жаным шығып барады, жаным шығып барады. Сондай бір қызықтар болатын еді. Сол ол деген кешке шейін қатып қалады жаңағы. Сосын диванда жатып жылап-жылатып ұйықтап қаласың, әкем сияқты еркелетпейсіңдер, мені аяй қоймадыңдар деп ше. Содан әкемнің тракторының дауысын естіген кезде ұйқым шайдай ашылады да,
мал мөңіріп келіп жатады, сол кезде аласың да жаңа қотырды қасып отырып қанатасың, бетін ашасың, сауылдап қан шығарасың да сосын ұйықтап-ұйықтап бетісіп кеткен көзге жасты үйіре бастайсың, папаң деп бастайсың, папа, мен ешкім аямады, аямның жан шығып кетті жасы кетті. Менің балалығым осындай өтті. Сон мен қазір өзіммен керемет есіме салып, әр сол кезге тап болып отырғандайым. Менің жалпы өмірді сүйіп өсуіме менің балалығымның осындай әдемі белестері, елестері себепкер болған шығар деп ойлайып, сұрағыңа қанаттандым. Керемет естелік айттыңыз. Ал интернеттағы күндеріңіз қалай өтпеді? Мен өткізген интернетте өткізген 10 жылым расында менің өмірімнің күнсұлу ретінде қалыптасуыма үлкен септігін тигізді. Интернат өте үлкен мектеп, өте өмір мектебі. Адамдармен араласуды, қамқор болуды, жанашыр болуды. Содан кейін мына өнер деген жарыс қой негізінде. Сол жарысқа бәсеке. Сол бәсекеге менің бала күнімнен интернат тәрбиелеп тастады деп ойлаймын. Маңдайалды оқушысы болдым. Интернатын Құдайға шүкір ұстаздарым еркелетті, тәрбиешілерім еркелетті, тіпті мектеп директоры, облыстық білім беру департаментінің басшыларына дейін, облыс әкіміне шейін наша звездочка дейтін, біздің кішкентай жұлдызымыз дейтін, өнер білім сайысына да, спорт сайысына да, жаңағы мынадай барлық республика деңгейінде болатын әнжір сайысына да әйтеуір бәріне бес астап күнсұлу болатын, үлгеретінмін сон. Мен ән айтқан баламын, жыр айтқан баламын, домбыраның құлағында ойнаған баламын. Жалпы мен әнші болады деген негізінде. Бірақ менің соңғы жылдарда өлең оқуға деген абай оқулар дейтін болатын ол кезде. Енді басталған кездері сол құмарлығым, одан кейін Али Акбар дейтін марқұм Семей театрында жұмыс жасап келген бізде Сәуле дейтін апайымыздың азаматы болды, актер. Сол кісі менің театрға деген махаббатымды, және өзімнің ұстазым Күләш Жетпісбайына деген кісі, мына Жемпейде оқып кеткен болатын ол кісі, менің театрға деген, театр өнеріне деген махаббатымды ашып, сол мені басым түсіп, әншілік емес, негізгі консерваторияға түсем деген, өнер академиясына түсуіме осы менің нелерім, тәрбиешілерім, ұстаздарым мұрындық болды десем артық айтқандық емес. Менің қазіргі енді тәтті дайын бағдарламасында жүргізушілік, аспаздық қасиетімде сол бала күннен мен өте тамақ пісіруге бала күннен өте әуес болдым. Қатты жақсы көремін. Әлі күнге дейін сондай. Егер менде мысалға шабытым оянып кетсе, түнгі үште тұра салып, оянып тұрып көрген дәмді мысалы түсімде көріп жатсам, сол оянып тұр, сон дәл сол уақытта жасап кете беретін нем бар мен негізінде. Ұнайды маған. Өте қатты ұнайды, пісірген ұнайды, оны жеген адамның сүйсінгенін, тамсанғанын жақсы көремді. Сосын көзіне қарап отырып, дәлін екен. Осыны жақсы көремді. Конечный результат дейді ғой. Соңғы несі мен үшін өте қызықты негізінде. Интернатта разымын негізінде. Менің одан кейінгі енді сәл нелері болды, енді әрбір баланың өмірінде ондай нәрсе болады деп есептеймін жалпы. Бірақ негізінде асылында интернатқа менің күнсұлу болып қалыптасуыма үлкен септігін тигізген үшін сол жылдардағы менің бала күнгі достарым бар, мектеп достарым бар, ұстаздарым, тәрбиешілерім бар, түрлі-түрлі линейка, жиналыстар бар, бәріне разымын. Өйткені мен интернаттың мақтаулы қызы болдым. Кішкен сүйкімсіздеу болдың арасында. Енді түрдейтін түр болмады аса. Білмеймін, өскеннен кейін бір кішкене түр пайда болып деген сияқты. Сондай да енді. Бірақ негізінде мен бұттиған сары бала болдым да. Мен еркек бала сияқты айтып тұрмын. Деп, осындай қабағым осындай болатын да. Бір жаңағы ұратын адам таппайсың. Сөйтіп, бірінші сыныптарда келген кезде сондай болды да. Содан жаңағы мектепте сонда жаңағы мен енді ана жерге лаққа жаңа кішкенті бантик тақсар пиіп жарас қалатын, үнде қалатын балдардың бәрін жинатты. Мен қатсаңызды, ты слишком большая деді. Жаңағы, я большая емеспін деп жаңағы, сен ән айта алмайсың деп. Содан ана не бар, дайындалатын жер бар. Соны тесігінен кетіп қарап тұрам. Неше сұқ жатыр. Ұнайды?
Ана айды, ана жерге, достарым сөз жерде, ән айтып үйреніп жатқан жерде тұралмағаным үшін, көзім жасым сорла бағып тұрады. Мен неге олар сияқты сүйкімді тәтті емеспін, маған сонда емесін деді сөз, сосын өзім жинап бастарым жаңаға. Сөйтсе, мен де бір тәтті бала болыппын ғой негізі. Сөйтіп, өзімді өзім жаңағы қамшылап дейді ғой, сол қамшылау басталған еді. Содан кейін өмір жолымда, өнер жолымда сол қамшылау әлі келе жатыр ғой. Енді қазір емес, бірақ мен осы екі театрдан да енді шамалы, менде жұмыстан жаңағы. Енді ол менің өсуіме де үлкен септігін тигізген шығар деп ойлаймын. Мен осы Ауыз театрында тұсауым кесілді, бірақ бұл жерден кетуің керек болды. Бір келген кезіңіз есімде? Бір кетіп, бір келген емес, жаным, шығарып деген сияқты. Жұмыстан, екі жақтан да шығарып жеріп сондай. Енді ол пенделік шығар, бірақ менің күнсілу актриса, өнер адам ретінде қалыптасу мүмкін, септігін тигізді, сонда мен қазір оған өк білемейім де, ренжімейім де, қайта мен ол үшін қарыздармын. Өйткені, нау, қамыр ашу үшін аштық саламыз, иә? Аштық саламыз, ол ашып, баршып, көтеріліп, қып-қызыл әген бауырсақ болып піседі, иә? Сол сияқты мен егер өмірден өз дегеніме қолымды әп сәтте қиындықсыз жеткізе салып, өмірге деген өкпем, өксігім болмаса сол жастау кезімде, бәлке мен бұл белестерді бағындыра алмас едім. Бірақ бағындырған белесім сұмдық болмаса да, әйтеуір біреудің алдында, біреудің артында дегенде орта елмен бірге келе жатқан адаммын, өнер адамым. Менің басты қағидам көрерменді алдамау. Сосын өзіммен сұхбаттас болған. Мысалы, сізбен біз қазір кездесіп отырмыз ғой, иә? Осы бауырлармен де кездесіп отырмын, сізбен де кездесіп отырмын. Бұл сәт қайталануы мүмкін, қайталанбауы мүмкін. Осы сәттен кейін мен өмірден осы кетуім мүмкін, я ұзақ өмір сүруім мүмкін. Ұзақ өмір сүру. Иә, альхамдулилла, айтқаныңыз есімде. Сіздерге де соны тілеймін, бірақ ұзақ өмір сүру бір басқа, ғибратты өмір сүру екі басқа алтыным. Өмірің мәнді болса, сәнді болса, өзің үшін сәнді емес. Алла тағалам жаратқан барша пенде баласына жақсылық бір нететіндей адам болсам, ол мүлден басқа әңгіме. Айтпағым, ана театрдан да жұмыстан шығарып жерді, мына театрдан да жұмыстан шығарып жерді деген кезде, сол өзімді өзім қамшылау мен... Қиын болған шығар, онда қиын қалай жеңіз? Енді ол кезде, мен мұна осы біздің Ауыз театрының бойында неміз бар, ағып жатқан ағын суымыз бар. Соның бойында жылап келе жатам. Осы театрдың босағасынан аттау мен үшін бір алынбас қамал сияқты, тау сияқты. Сосын қазір енді бірге ойнап күліп, қарғам, сіңілім деп батасын беріп жүрген аналарым бар, әкелерім бар. Аллаға шүкір деймін, оның өзінен бірден келе қойған жоқпын. Оны да заслужить дейді ғой, оған да еңбек сіңіру керек негізінде. Сондағы менің осыдан бір 15-20 жылғы бұрынғы уақыттарым көз алдымнан сол өзен сияқты. Мен осы өзенге көбірек барып тұрам, қарап тұрам, өйткені сол өзеннің бойында менің талай жылдарым осы театрдың сахнасы емес, тіпті мына алдан дем дірілдеп кететін. Өйткені бірінші тұсауым кесілген уақытта мен Бикен апа алып келді ғой. Бикен апамның домбырасы бар үйімде. Қарғам, өмірден талай соқпақ жейсің, саған бәрі май шелпек емес бұл өмірде. Ол кісі мені осы қолынан сүйреп отырып, үйін алып барып шай беретін. Ол кісі ана пшонный дейді ғой, тидарының несін жақсы көретін, жаңағы быламығын жақсы көретін. Соны пісіріп отырып, шашын өргізеді, шашын таратқызады. Өзі бір жартақ жыл біз шүйіркелесуге мүмкіншілік болды. Естайдың қорланы спектаклінде ол кісі соңғы рөлі болды. Ал менің театр әлеміндегі ең алғашқы, ғашық қыз қорланның немересін ойнап шықтым. Адамға ең қымбат аяу, маржан білек ау, нари-дари-дари сөзін ұмытып отырмын. Естайдың әнім. Осыны айтатын, анау бетегенің басынан домбыраменен. Сонда Бикен апамның берген домбырасы бар, ол домбырасының өзін ер азаматы сыйлаған. Осы сен киімдей болсын, еңдей болсын. Жылағаның да
Жаныңнан табылар жан табылмаса, осы домбыран шертіп отырып, мұңды шығарарсың балам. Бірақ, еш қашан қапаланба, еш кімге өкпелеме, ренжіме. Өмірде бәрі болады, осы сөзім есінде болсын, деп айтқан етті. Сол әлігінгі шен жадымда, ол домбырамды өзімнен басқа қаз айтып отырым ғой енді, жиеннен көріп отырған келін бар, сол екі қолыншақ шертіп қояды, менен басқа оларға ғана шертуге рұқсат бар негізінде. Өйткені үлкен тұлғалы азаматтар, адамдар, тұлғалар қол саусағы пернесіне тиген киелі астап қой енді. Өмірде енді сынақ көп қой. Сынақ дегені... Бірақ одан сынбай өтетін адам аз, е? Мен ойламаймын, мүлдем сынбайды деп. Адам сынбай өту мүмкін емес. Талай мәрте сынып, талай мәрте сүрініп, талай мәрте тұрып, өзімді өзім демеген кездерім көп болды. Сол сынақтардан менде қазір үлкен күш пайда болған. Ол күш қайда дейсіз ғой? Ол күш сабырда. Жүрегімді паналаған иманда. Сол болған кезде адамның қос қанаты құстың қос қанатындай бірдей қалықтайды екен. Бұрын пенде баласының жасаған қиянаттарын жылап қалатынмын. Қазір айтып отырым ғой, қорқыталған жастан кейін мен өмірімнің екінші бір тынысы ашылды. Өмірді мүлден басқаша қабылдай бастадым. Шындығын айтқан кезде енді пенде болғаннан кейін бәрінде бір сұрақ. Неге тұрмыс құрмады? Неге бала сүймеді деп? Бұрындары соған ренжетін едім. Қазір ренжімеймін. Не себеп? Өйткені Алла қайырлы еткен дүние болады бұл өмірде. Қайырсыз еткен нәрсе, ол қанша тырыссаң да, бақты тек жар сүйіп, бала сүйуде деп бір үзілді кесілді шығар не бар ма екен мысалға? Яки Алла тағала, мен негізі сенім кәміл, өйткені мұсылман әйел баласы үшін ең бірінші өмірдегі басты бақыт сол, асылында. Бірақ мен көп уағыз тыңдаймын үшін тыңдаған кезде, Алла қайырлы етпеген дүниеден бақ таппаңыз. Менің ұстаным сонда. Енді өмірде өкінішіңіз бар ма? Өкінішсіз адам бола ма? Өкінішім, енді өкініш, енді өзіме өзім керағар сөз айтпайын десе де, барлық әйел баласына, әйел баласына берілген ана болу бақыты. Емірленіп бөбегіңді, енді ұлы сөзді яттық жоқ. Ең мейірімнің ең әдемі үлгісі аналық мекіреніспен, омырауың сүтке толып отырып, бойың мейірімге толып отырып, бөбегіңнің анда-сана бет-бет қарағанына мейірленіп отырып емізу деген, оның тапыл-тапыл аяғын басқаны, еңбектеп жұмыстан алдыңдан қарсы алғаны, еріңнің разылығын алу, өкініштемейін, өкініштің азақ алдында тұрғаны менің бір тәтті арманым деп қояйын, е? Сондықтан ол өкініш болады деп ойламаймын, себебі қазіргі таңда алда және өмірімде өте үлкен өзгерістер болып жатыр қазір. Бәлкі болса, сіздерге... Шүйінші сұрайтын кезде болып қалуы мүмкін, е? Тіпті аз қалып десем болады сақтан. Сол күнге жетек? Иншалла, иә, иншалла. Енді жаңа айттыңыз ғой, кішкентай ғана өкінішім бар деп. Қазір енді ол балалар үйіне жиі барасыз, қайырымдылықты жиі жасайсыз. Бұл да сол өкініштің себебі ма? Оны өкініштен емес, мен жақсы көремін балаларды. Өзім интернетте өстім, сосын біздің жанымызда тағы нөмір бірінші облыстық балалар үй болатын. Сол жерге біздер жаңағы қуыршақ спектакльдерін алып баратын едік. Содан қалған дәстүр ме? Соң барған кезде балалардың көзіндегі мұңды көретінмін. Мен өскен кезде осындай балалар үйіне барып тұратын деген сияқты сондай нәрсені айтыппын негіз бала күнімде.
оны кейін жолдастарым айтып жатыр ғой, сен сөйтіп айтатын ең, соны қалматыға, мен сөйтіп айтушым едім енді. Сөйтіп, ол бір бірдеңенің орнын басу, яғана ұнайды сондай нәрсе өзіме. Жүрек қалауым. Жүрек қалауым, иә. Жайғана енді әлі балдарыме бер білмерге мейірім бар, бойымда тасып жатқан. Оларға бермегенде кімге берем? Бөліскіңіз келеді. Керемет. Енді бүгін біздің бағдарламаға сұхбат беруге келісіп, өзіңіздің жан жүрегіңізбен ашылып, балалық шағыңызды да, жалпы өміріңізді де ашық айтқаныңыз үшін алғыс айтамын. Барлық арман тілегіңіз орындалсын. Енді хабардың соңында біздің дәстүрлі сұрағымыз бар. Жүрек сөзіңізбен бөліссеңіз деген. Жаңа 90 ауыз сөзің тобықтай түйін деп отырсыз ғой. Мен оған емес, барлық бағдарлама бойында шынмен жүрегіммен ашылдым. Шынмен өзімнің өмірімнің тәтті белестеріменен өздеріңіз сияқты кәдімгі қарапайым азаматша ретінде елін сүйетін бөлісуге тырыстым. Жүрек сөзін не айтқым келеді? Адамда жақсы қасиет болмаса, оған бақ та бақыт та қонбайды дейді. Өмірде талай сынақ болады. Сүрінбей өту, жыламай өту, ол мақсат емес. Өмірде қашан да сізді сүйіп жаратқан Алланың сізді ешқашан жамандықта қалдырмайтынын біліңіз. Ешқашан үмітіңіз сөнбесін. Жүрегіңіз нұрлы болсын. Рахмет, керемет сөздер. Сізге де соны тілейміз. Рахмет, бүгін бағдарламаға келіп, жүрек сөзіңізбен бөліскеніңізге шексіз ризамыз. Рахмет, ал. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен келесі бағдарламаға дейін қоштасам, аман болайық. Шайхметова Күнсұлу Тұрғынбекқызы, актриса, мәдениет саласының үздігі. Солтүстік Қазақстан облысы Есіл ауданы Тауағаш ауылында дүниеге келді. 1995-99 жылдары Темірбек Жүргенов атындағы Өнер академиясын оқып бітірді. Академияда оқып жүріп, Қазақ радиосында дикторлық қызмет атқарды. Қазақстан ұлттық телеарнасының Таңшолпан ақпараттық сазды бағдарламасының жүргізушісі болды. 1999 жылы Ғабит Мүсірепов атындағы Балалар және жасөспірімдер театрының актерлық тобына қабылданды. 2009 жылдан бастап Мұхтар Әуезов драма театрында қызмет етеді. Өмірлік ұстанымы: өкпе ренішті іште сақтамай өмір сүру. Адам Аллаға ғана бас иуі керек. Алла ұлық.